Қайырлы күн, құрметті оқырмандар! Абонементтер бөлімі қазіргі қазақ ақындары мен жазушыларына арналған кітап подиумы «Қазіргі кітап оқу» атты бейнешолуын назарларыңызға ұсынады. Қазақстан әдебиеті өзінің бірегейлігімен ерекшеленеді және еліміздің адамгершілік пен рухани өмірі үшін үлкен маңызы бар қазақстандық әдебиетті танымал етуге қомақты үлес қосатын мәдени мұраның ажырамас бөлігі болып табылады. Сіздер бұл жерден жанрдың көптеген түрін – повестер, әңгімелер, новеллалар, өлеңдер, поэмалар, дастандар, сатира мен әзілді көре аласыздар. Назарларыңызға ұсынылып отырылған кітап подиумы «Қазіргі кітап оқу» бейнешолуы – бұл қазіргі қазақ ақындары мен жазушыларының жастар арасында оқылуын насихаттау ғана емес, сонымен қатар тарихпен, мәдениетпен, өмірмен және тұрмыспен, салт-дәстүрлермен таныстыру болып табылады. Көркем шығармаларда дарынды авторлардың өмірі мен шығармашылығы туралы ақпарат ұсынылған. Кітаптар көпшілік оқырман қауымға арналған. Бұл жерден әркім өзіне ұнайтын кітабын таба алады. Қазіргі кездегі қазақ ақындарымен және жазушылармен таныс болыңыздар. Әдебиет әлеміне өзінің сырлы да нәзік лирикасымен келген Бейбіт Сарыбайдың бұл жинағына баспасөз беттерінде жарияланып, оқырмандардың ыстық ықыласына бөленген бір топ әңгімелері енгізілді. Автордың әңгімелері мен хикаяты, әзіл-сықақ туындылары және ғылыми танымдық эссесі, ақыш сапары туралы жол жазба очеркі қамтылған жинақ бүгінгі заманның шынайы бейнесі дәуір үні іспетті. Жазушы туындысының тілі шырайлы, әрі оқиғалары қызықты да нанымды. Оқырманын бірден баурап әкете алатындығымен ерекше тартымды. Енді поэзия кітаптарымен таныс болыңыздар. Ғұсман Жандыбаевтың өлеңдері алғаш рет 1962 жылы баспа жүзін көрді. 20-ға тарта кітап шығарды. Жинақ ақынның әр жылдары жазылған өлеңдерінен құрастырылды. Бұл бір жағынан автордың шығармашылық өсу жолының ерекшеліктерін байқатса, екіншіден талант қырының өзіндік сипаттарын да аңдатады. Ұмтыл зарыққан ақынның кейде шығыстың шертпе күйінде шерлі, шымыр, қоңыр да бұйра толқында келетін, кейде бойлауық күйлердей, өршіл жырларында ел мен жер, адам, тағдыр, махаббат, сағыныш турасындағы тұнық та мөлдір сезімдері көрініс тапқан. Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ақын Дүкен Мұсымханұлының бұл жыр жинағына өлең поэмаларымен бірге Қытай және өзге де шетел ақындарынан тіржімалаған аударма өлеңдері топтастырылып отыр. Жастық шақ туралы жыр шумақтары мен махаббат лирикаларына да кітапта мол орын берілген. Белгілі ақын Ақышта Бақтыгерееваның бұл жинағына қоғам өмірінің өзекті мәселелері, адамгершілік, шығармашылық, әдебиет пен мәдениет жайлы өзек жарды толғақты толғаныс толғамдары еніп отыр. Автордың ой орамдары, парасатты пікірлері оқырманға ой салады. Белгілі қаламгер Серік Сағынтайдың «Көктемнің мөлдір талшысы» кітабына соңғы жылдары жазған әңгімелері мен хикаяттары топтастырылған. Кітап оқырман жүрегінен жол табырына көңіл сеніңіз. Әбілда Аймақ ақынның Насқоңыр жинағы әр кезде жазылған жырларынан іріктеліп алынды. Ақындық сүйегіне біткен шайырдың поэзиясы бейнелеп, ұспалдап сөйлеу деңгейіне көтерілген сындарлы поэзия. Жинаққа енген өлеңдер сізді де ойларға жетелейді.
өмірден ерте өткен ақынның жинағына заман және уақыт туралы толғанған шығармалары жинақталды. Кітаптың атын елінген дастаны ақын Сара Дастанбек қызының тағдырын өзек еткен. Жамау ақынның жырлары бейнелі бедерімен, терең тебіренісімен, парасат иірімдерімен ерекшеленеді. Көп өлеңінде көтерілген көңілін алаңдатқан жайлар қазір де көкейкесті, ертең де өміршеңдігін жоғалтпайтыны анық. Қанипа Бұғыбаева ақынның соңғы сөз кітабына ел мен жер тағдырын өзі кеткен толғансыз жырлары мен балладалары, жыр-жылы, ескерткіш, Кәкі Күләш атты поэмалары және баспа жүзін көрмеген өлеңдері енді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты көрнекті ақынның жинағы мазмұнын «ансау мен сағыну» деген екі-ақ сөзбен айтуға болады. Яғни, атамекеннен алыстағы қандастардың туған жерін аңсай сағынуы, елдікті аңсау, еркіндік, азаттықты аңсау. Қазақстан сол аңсарына жетті, тәуелсіз ел болдық. Алатаудың ақ батасы секілді сүйікті туындылардың да жинақтағы әр өлеңінің де өн бойындағы өзен жарды ой сол тәуелсіздікті әспеттейді. Таланты ақын Серік Ақсымқарұлы туындылары оқырман қауымға жақсы таныс. «Өмір деген күнді айналу» кітабына соңғы кездері жазған өлеңдері, аудармалары және антипоэзия атты эссесі енгізіліп отыр. Жырсүйер қауым ақынның бұл кітабымен де қуана-қуана қауышарына күмәніміз жоқ.